сіздерді қол қоюға столбасын шақырамын. Келіңіздер, қалыңдықты тілеп жүріп. Құрметті неке қию салтанатының куәгерлері, сіздер жас жанұяға ақыл кеңес береміз, қызығымен қиыншылығында бірге боламыз, міндеттілік аламыз деп, осы екі жастың куәгер ретінде сіздерді кеп өздеріңіздің қолдарыңызды қойыңыздар. Келіңіздер куәгерлер. Қошеметтеп отырайық. Атбасар кейінгі Атбасар жерінде тағы да бір шаңырақ көтерілді. Олардың тегі оларықтар болады. Қошемет қойыңыз. Өзара келісімдеріміз бойынша Қазақстан егеменді республикамыздың 2019 жылына сәйкес, яғни бүгін 23 тамыз 2014 жылы екі жас сіздердің некелеріңіз қиылды. Бүгіннен бастап сіздерді ерлі зайыптылар деп атаймыз. Құрметті жас жұбайлар, мына сіздердің құрып атқан шаңырақтарыңыз биік, керегелеріңіз кең, босағаларың берік болсын, мына алып атқан құжаттарыңыз мәңгілік болсын дейміз екі жасқа. Қошеметтеп қояйық жастарды. Құрметті екі жас, сенімділіктің белгісі ретінде, адалдықтың белгісі ретінде бір-бірлеріңізге неке жүзіктерін салуды сұраймын. Некеге жүзікті тек сәндікке тақпайды, некеге жүзік мәңгі екі жасты бірге сақтайды. Олай болса екі жас, неке жүзікпен алмасыңыздар. Екі жас қиналып жасымаған, сүт беріп асыраған, дүниедегі ең жақын, ең аяулымда ардақты асыланан дейді. Тіршіліктің жылуы да, барлығы да аналардан танылады дейді. Олай болса сіздердің тілеулеріңізді тілеп жүрген, осындай шаңырақ құрып атқан да ата-аналарыңыз сіздерге өздерінің қолдарымен ақ отауды тапсырыс етеді. Қошеметтеп қояйық, жастарға табыс көтеріңіздер көкке, жоғарыға көтеріңіздер, шаңырақ биік болсын дейміз, керегі кең болсын дейміз, босағаларыңыз екі жас әрқашанда берік болсын дейміз. Азаматтарыңыз аттан түспесін екі жас сіздердің. Отауларыңызда ән ойнасын, ошақтарыңызда от ойнасын. Олай болса, екі жас мына құрып атқан шаңырақтарыңыз әрқашанда берік болсын дейміз. Қошеметтеп қояйық жастарға. Олай болса, межеге алып қоятайық, екі жасқа деген. Міне жастар, сіздерге ата-аналар орындарыңызға жайғасып отырыңыздар, тұрып кеттіңіздер сіздер. Міне
сіздерді осындай дәрежеге жеткізді. Аялап осындай ата-анаға бұрылайық. Ақ сүтін берді, түн ұйқысын төрт бөлді. Сіздер үшін жандарын беруге дайын аналарына бас иіп тағзым етіңдер. Бас иіңіздер. Міне ата-аналар, аналары, балаларыңыздың сіздерге деген ыстық ілтипатын, қуанышын қабыл алыңыздар. Олай болса мына жаққа қарай бұрылайық. Сіздердің қуаныштарыңызды бөлісуге туылған туысқанға, ағайын туысқа, жора жолдасқа, апа тәтелерге бас иіңіздер. Құттықтап тамаша күніңменен, билешіміздің сүйген гүліңменен, ақ қудай қалықта байдың көлде қалыңдықты шақырады күйеуге келейік. Олай болса екі жастың жұбайлық биін. Сіздерге дайындалған шағын дастархан басына келіңіздер. Келіңіздер жастар. Сіздердің осындай бақытты күндеріңізге, сізге ең жақында, ең ардақты да сіздердің ата-аналарыңыз, туған туысқандарыңыз. Олай болса бүгін аналардың ақ тілегі орындалған күндей, ұлы ұяға, қыз ұяға қонған күндей, мама папалар беріп жақындарыңыздар, мына балаларға деген тілектеріңізді деп жүріңіздер. Асыл балапандарым, жерде тек қана жақсы аттарың естен, екі жаққа да бірдей жақсы болыңдар. Бір-біріңді сыйлап жүріңдер. Әрқашан балапандарымыз үйлену тойларымен құттықтаймын. Бақытты болыңдар, аман болыңдар, дентеріңіз сау болсын. Үлкен бақыт, махаббат. Жанға көрдіңдер, мағыналардың ақсымен нақтайды болдар. Зор денсаулық пен сендерге атудасы жаңа өмір болдар. Балапандар, мына күндерің қайырлы құтты болсын. Екі жаққа да бірдей мейірманды болыңдар. Дендерің сау болсын, семьяның алды болыңдар. Алға кетпеңде сөз тіл тимесін дейді, артта қалмаңдар, сөз ермесін, дендерің сау болсын, жұмыстардың бәрі жемісті болсын, бақытты болыңдар, айналайын. Айтқандарыңыз келсін, қолдарыңыздан шабыттарыңыз алып қойыңыздар. Жастар сіздерде. Қойы қылыңыздар, стақандарыңызды қоя салыңыздар. Балалар сіздерде қойыңыздар.
Жастар, ата-аналар құттықтап айтқан тілектеріңіз қабыл болсын дейміз орындарыңызға. Жайғасыңыздар. Олай болса жастар, мына жаққа қарай шығайық, суретке түсеміз. Келіңіздер. Заңды некелеріңізбен тағы да құттықтай отырып, үлкен өмір жолына аттаған қадамдарыңызға гүл бітсін дейміз. Бүгінгі қалыптасқан қалыптарыңызда мазмұндыдан мағыналы өмір сүріңіздер. Барлық туыс-туғандарыңыз сіздердің күміс тойларыңызбен, алтын тойларыңыздың куәгері болсын. Егеменді еліміздің ең бір жақсы жанұясы болыңыздар. Бақыттың базарында, Алланың назарында екі жас бақытты ғұмырлы өмір сүріңіздер. Екі жасқа ақ жол сәт сапар тілеймін жастарға.
нормально. Согласен. Давай дальше. Да, Досым Динара, поздравляю вас. Счастья, здоровья, успехов, любви. Любите друг друга. Я на тебя посмотрю. Че? Досым Динара, давайте вам любви, всего покорней, давайте. Чтоб вы жили и не болели никогда. Вашим родителям самое главное здоровье. За любовь, за секс, за бизнес. Ура! Давай, Досым Динара. На память вам хочу пожелать счастья, здоровья, успехов, семейное благополучие, чтобы у вас все было и вам за это ничего не было. Ну и повышайте демографические данные Казахстана, увеличивайте население нашего народа. За любовь вас! Поздравляю с вашим таким днем замечательным, чтобы вы долго и счастливо жили. Дорогие молодожены, я вас поздравляю, желаю счастья, здоровья в вашей новой семье. Живите долго, в гармонии между собой, любви и удачи. Динарочка, Досым, поздравляю с днем свадьбы, с днем вашего счастья, любви большой, здоровья. Динара, Досым, можно я туда? Динара, Досым, давайте қымбатты інім, Дикося, бақытты болыңдар, бір-біріні сыйлап, әрқашан да осындай әдемі жанұя болыңдар. Тек қана алға, алғашқы махаббат, давайте, бақытты болыңдар. Досым Динара, давайте с бракосочетанием. Счастья вам, любви, чтобы жили, дышал душу. Досым Динара, поздравляю от всей души вас. Вы сегодня такие красивые, чтобы вы всю свою вот эту любовь пронесли через всю жизнь. Чтобы поскорее детишки были, конечно, нас всех радовали. Вот, любви вам и счастья. Досым Динара, сендерді осы бүгінгі күндермен құттықтаймын. Сендерге бақыт тілеймін, көп денсаулық. Екеуің бірге көп өмір сүріңдер. Сол енді өзіміздің осы ортада бәрін жақсылықта бәрін кездестіріп, сол жүре берейік. Сол үшін ат қойып. За жениха с невестой! Досым Динара, поздравляю вас с таким замечательным днем. Вот. Говорят, когда падает звезда с неба, это к счастью. Пускай ваша жизнь будет полна звездопадов. За вас. Динара, Досым, Динара, это имена теперь будет звучать вместе всегда. Я хочу вам пожелать всего самого наилучшего, благополучия, всего самого светлого в этой жизни. Я знаю, что Динара с Досымом будет такая у нас очень почетная семья в Казахстане. Я считаю, что вы построите все, что вы хотите. Я вам желаю счастья много-много. Хочу, чтобы в жизни молодой вами устроена дорога не стала узкой и другой. Еще любви я вам желаю огромной, чистой, как вода. Хочу, чтобы в жизни улыбались ваши счастливые глаза.